Тоқсанның жанағы кіші водопадының жанында айтып, одан ары қарай барып тағы да айтып сарқырама сының жанында сөйтіп өлең айттық. Енді мына жерде отырып демалып отырмыз. Бұл да Алмарасанның бір жақ шеті. Енді тағы да басқа бір өлең айтайын. Өзіміздің Тараздан келгендіктен жерлес композиторымыз, өзіміздің әрі құрдасымыз Сәрсенбек Бәкіровтің Алмағыз деген өлеңін айтып берейін сіздерге. Aşık oldum.